Hello everyone, it's Online English KZ. Сәлем достар, сіздермен бүгін Online English KZ. Ағылшын тілін үйреніп бастағанда, сіздер рахмет деген сөзді бірінші үйренулеріңіз мүмкін. Thank you, рахмет. Бірақ кейбір кезде сол алғыстан басқа сіз бір адамға комплимент айтқыңыз келеді. Немесе рахмет, олай істемеуің керек еді. Немесе рахмет, саған алғыстарымды білдіремін деп айтқымыз келсе, ағылшын тілінде де соның жолдары бар. Мысалы, thank you, you are too kind. Сіздерге мысалға біреу комплимент жасайды, сіздер ол комплиментті ұнатасыздар, сол кісіге thank you, you are too kind. Рахмет, сен өте жақсысың деген сияқты. Thank you, you are too kind. Келесі сөз, thank you, I owe you. Thank you, I owe you. Саған рахмет, мен саған қарыздармын. Мен саған қарыз боламын. Thank you, I owe you. Келесі сөз басқалардан басқаша естілуі мүмкін, бірақ thank you, you shouldn't have. Thank you, you shouldn't have. Мысалы, мынандай ситуацияны елестетіп көріңіздер. Сіздің орныңызға біреу бір іс жасайды, ол істі бітіреді, сіздер ол кісіге қалай айтсаңыз болады. Thank you, you shouldn't have. Саған рахмет, оны істемеуің керек еді. Thank you, you shouldn't have. Осы үш фразаны Осы үш фразаны қолдана отырып, сіздер бір кісіге алғысыңызды білдіре аласыздар. Сіздермен бірге болған Online English KZ. Goodbye.